Брюссельдегі ланкестік әрекет құрбандарының саны 35 адамға жетті. Ауруханада жатқан 4 науқас көз жұмған. Бұл туралы Бельгияның денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Марқұмдардың арасында жергілікті тұрғындармен қатар Ұлыбритания, Қытай, Нидерланд, Франция, Германия, Швеция және ақш азаматтары бар. Айта кетейік, 22 наурызда Бельгия астанасындағы әуежай мен метрода 3-1 жарылыс болған еді. Салдарынан 300-ден астам кісі жараланды. Шабуылдар үшін жауапкершілікті Ирак пен Левант лаңкестік тобы өз мойнына алды.